Алматыда автобустың апатқа ұшырауына басқа бір көлік себеп болған көрінеді. Оны жолаушыны ауруханадан бірақ шығаран автобус жүргізушісі бүгін өзінің кінәсіз екенін мәлімдеді. Әкімжан Шәмиевтің айтуынша, қоғамдық көлікті жол бойы жағаласқан жүргізушілердің бірі қысып жіберіпті. Жолаушыға лық толы автобус кеше кешке Райымбек және Сүйімбай даңғылдарының қиылысында бетон қабырғаға соғылған болатын. Жолаушылардың арасында айы күні жақындаған жүкті әйелде болған. Аруна Ортайдың бейнематериалында толығырақ. Автобустан аузы-мұрны қанап шыққан жолаушылар іште қалғандарға дереу көмек шақыртып жатыр. Бұл кадрларда оқиға куәгерлері түсіріп алған. Жалпы қабырғаға оңбай соғылған қоғамдық көлікті қызық көріп тұрғандар жетерлік. Тек оның ішінде жүкті әйел мен тағы 12 жолаушы қиналып жатырау деген ешкімнің ойына кіріп шықпайтын сияқты. Соққының қатты болғаны соншалық автобус жүргізушісі башпайларынан айырылған. Ампутациядан соң есін жиған Әкімжан Шәмиев өзін кінәлімін деп отырған жоқ. Менен ба бір жарысып онда ештеңе болған жоқ. Вот мостан түсіп баратын. Тоже өзім жая сменщик звонок қойдым, мен алдыма шықшым, мен саған бере салам автобус деп. Все деді. И вот моментте вот түсіп барады. Қысты кішкене, я вот көп те емес, вот тартқаным ғой машинадан. И уже бетон да уже. Дальше уже шок бітті. 28 жастағы жігіт жол үстінде халі нашарлағанын айтады. Сол себепті де автобусты басқа жүргізушіге табыстамақ болған екен. Алайда жол бойы жағаласқан көліктердің бірі оған кесірін тигізіпті. Ана машина ше, может, болмағанда, может, сол тоқтайтын едім. Кішкентай кезімнен автобусты контур болып істедім, рульде айдап келатырмын. Алматыда қанша жыл болды жүргізгеніңізге автобус? 8 жыл. Яғни сіздің тәжірибеңіз бар? Иә, қапал бәрін. Де правасы? Конечно, иә. Бұндай оқиға болып кетті сізде бұрын? Жоқ, құдай сақтасын. Жазым ғой енді, кімнің басына келмейді. Жылдамдықты межеден асырмадым деп аңсу ішкен автобус жүргізушісі міне дәл осы бұрылысқа келген тұста оның басқа бір көліктің баса оза шауып осында қарай бұрып жібергенін айтады. Бірақ сол кезде бас ауырып тұрған жігіт ол көліктің түрін де не түсін де байқамапты. Егер де оның айтып тұрғаны рас болса, ол жағдайды міне мұнда ілініп тұрған бейнебақылау камералары түсіріп алуы әбден мүмкін. Осы оқиға салдарынан 13 адам ауруханадан бірақ шыққан. Олардың екеуіне ота жасалды, ал жүкті әйелдің миы шайқалған. Аурухана түскен науқастың біреуі жүкті. Ол науқасқа түскен кезде арнайы зерттеу жүргізілді. Іш қуысына, балаға сондықтан ешқандай қауіп қатер болмағандықтан науқас қазіргі таңда нейрохирургия бөлімінде жатыр, арнаулы ем алып жатыр. Зардап шеккендердің арасында 14 жастағы бала мен 74 жастағы қария да бар. Зейнеткердің аяқ қолы сынған, қазір жол апатына қатысты қылмыстық іс қозғалды. Аруна Ортай, Иван Гончаров, КТК, Алматы.